қазір мәжіліс пен маслиха депутаттығына кандидаттарды ұсыну кезеңі жүріп жатыр ол сегізінші ақпанға ден жалғасады округтік және аумақтық салау комиссиялары көші қон қызметімен прокуратура кандидаттардың құжаттарының сәйкестігін тексеріп жатыр затем когда подтвердятся будут соответствовать будет установлено соответствие үміткерлердің сәйкестігі анықталғаннан кейін оларға тіркеу үшін құжаттарды тапсыру ұсынылады бұл табыс туралы декларация және жарна парламент мәжілісіне жарна 15 ең төменгі жалақыны құрайды бұл 1 миллион елу мың теңге барлық деңгейдегі мәслихаттарға жарна 5 ең төменгі жалақыны құрайды бұл 350 жүз осы құжаттарды тапсырғаннан кейін комиссиялар тіркеу туралы шешім қабылдайды Үміткерлерді тіркеу 20-шы басталып, 18-інші ақпанға дейін жалғасады. Осыдан кейін үгіт-насихат кезеңі басталады. Ол 17-ші науырызға дейін созылады. Ә, Областной округа их 15. Избе... бізде 15 облыстық округ бар олардың барлығы жұмыс істейді бір мандатты округтер бойынша 15 депутат және партиялық тізімдер бойынша 15 депутат облыстық депутаттыққа сайланатын болады қалалық және аудандық маслихаттарға депутаттарды сайлау бойынша жұмыс жүргізетін 34 қалалық аудандық комиссия және 94 аудандық комиссия жұмыс істейді кандидаттар туралы ақпарат орталық сайлау комиссиясының сайтында және олар тіркелгеннен кейін бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланады естеріңізге сала кетейік депутаттарды сайлау 19-шы наурыз күні өтеді дауыс беру таңғы 7-де басталып кешкі 8-де аяқталады ал 18 ші наурыз тыныштық күні осы уақытта кандидаттардың үгіт насихат жұмыстары тоқтап әр азаматқа шешім қабылдауға уақыт беріледі рүсем қайратұлы ботагөз зандыбаева данияр айдарбеков семей телеарнасы